Балаға мамандық таңдауда көмектесу үшін жасалатын шаралар жиынтығын кәсіптік бағыт-бағдар беру деп атаймыз. Балаға кәсіптік бағыт-бағдар беруде ата-ананың орны ерекше. Сондықтан мамандық таңдауды балаңызбен бірге келесі сұрақтарға жауап беруден бастаңыз. Бірінші, балаңыз кім болуды армандайды? Ойында жүрген мамандықтар қайсы? Олардың тізімін жасаңыз. Екінші, тізімдегі мамандықтарды не байланыстырады? Балаңызбен ойланып көріңіз. Үшінші, балаңызға қай салада жұмыс істеген көбірек ұнайды? Адамдармен бе, әлде құжаттармен бе? Мүмкін жануарларды күту немесе техниканың құлағында ойнау, шығармашылықпен айналысу ұнайтын шығар. Төртінші, балаңыз мектепте қай пәнді сүйіп оқиды? Жанына нақты ғылымдар жақын ба, әлде гуманитарлық па? Бесінші, балаңызға ұнайтын салада қай мамандыққа сұраныс жоғары? Бәсекеге қабілетті болу үшін балаңызға қандай қабілеттер қажет? Алтыншы, мамандық таңдау оңай шаруа емес. Кәсіптік бағдар беруші маман мен мектеп психологының көмегіне жүгінуге болатынын білесіз бе? Олар сіздер үшін шешім қабылдамағанымен пайдалы кеңестерін бере алады. Болашақта қай саладағы мамандарға сұраныс өте жоғары болады? Мамандардың болжауынша 21 ғасырда ақпараттық технологиялар, IT, медицина, ғарыш, робототехника және машина құрастыру, әлеуметтік саладағы мамандықтарға сұраныс жоғары болады. Заманауи мамандықтарға баланы дайындау үшін ата-ана не істеу керек? Бірінші, балаңызға ұжымда жұмыс істеу білуді үйретіңіз. Екінші, балаңыздың қызығушылығына қолдау білдіріп, шығармашылық еркіндігін шектемеңіз. Үшінші, балаңызға оның әлсіз және күшті тұстарын анықтауға көмектесіңіз. Балаға болашақта қандай дағдылар қажет болады? Сарапшылардың пікірінше, жобалар жасай білу машықтары, топтық жұмыс істей алу, түрлі жағдайларға тез бейімделу, үлкен көлемді ақпаратты өңдей алу дағдысы еңбек нарығында үлкен маңызға ие болады. Ең бастысы, ата-ананың міндеті балаға мамандық таңдау емес, дұрыс кәсіптік бағыт-бағдар беру екенін ұмытпаңыз.